Саламатсыздар құрметті оқушылар, 4-те 106 сеп, 9 сынып, геометрия атамыра баспасы. Дұрыс көп бұрыштар берілген, дұрыс ен бұрыштың бұрышын табыңдар дегенде. Және 8 сыныпта мынандай формула бар, дөңес ен бұрыштың бұрыштарының қосындысы 180 градус, көбейтілген ен минус 2-ге тең. Ен дегеніміз мұнда бұрыштардың саны, немесе қабырғалардың саны деп есептеуге болады. Есептейік осы формуланы пайдаланып, бірінші n тең 3, n орнына апарып 3-ті қояйық, 180, 3 азайту 2 тең 180 градус, көбейтілген 1 тең 180 градус. Бұл бұрыштарының қосындысы, бізде дұрыс n бұрыш болғандықтан барлық бұрыштары тең болады, демек 180-ді 3-ке бөлуіміз керек. 180 градусты 3-ке бөлсек 60 градустан. Ол былай да түсінікті, ен тең 3 болғанда бізде дұрыс 3 бұрыш болады. Дұрыс 3 бұрыш дегеніміз тең қабырғалы 3 бұрыш. Тең қабырғалы 3 бұрыштың әр бұрышы 60 градустан екені бізге белгілі. Екінші, ен тең 4, 180 градусты, 4 тапар, ен орнына қоямыз. 4 азайтып 2 тең болады. 180 градус, көбейтілген 2 тең 360 градус. Әр бұрышын табу үшін 4-ке бөлеміз. 360-ты бөлеміз 4-ке 90 градустан. Бізде ен тең 4 болғанда квадрат. Квадраттың бұрыштар 90 градустан екені белгілі. Үшінші бізде ен тең 5. 5-ті апарып қояйық, ен орны 180 градус, 5 азайту 2 тең болады. 180 градус көбейтілген 3. 540-қа тең болады. Демек дұрыс 5 бұрыштың бұрыштарын қосындысы 540. Әр бұрышын табу үшін 5-ке бөлеміз. 540-ты бөлеміз 5-ке. 108 градустан. Демек дұрыс 5 бұрыштың әр бұрышы 108 градустан. Төртінші, ен тең 6. 6-ны апарып ен орнына қояйық. 180, 6 азайту 2 тең болады. 180 көбейтілген 4. 4 көбейтсек 720. Дәр бұрышын табу үшін 720-ны бөлеміз 6-ға. 7-ні 6 бөлсек 1, 12-ні бөлсек 2-ден береміз, және бөлсек 120. Демек, әр бұрышы 120 градустан, дұрыс 6 бұрыштың. 5-ші бізде ен тең 10. Апарып қояйық, формулаға 180, 10 азайту 2, 180-ді көбейтеміз 8-ге. 8-0-0, 8-8-64, 6-ойда 8-8, ойдарымен 144. 1440 градус демек, дұрыс 10 бұрыштың бұрыштарын қосындысы. Енді әр бұрышын табу үшін 1440-ты бөлеміз 10-ға. 10-ға бөлеміз 0 қысқарады демек, әр бұрышы 144 градустан болады. 6-ші бізде ен тең 18. Енің орнына барып 18-ді қояйық. 180. 90-шында 18 азайту 2, 180-ді демек көбейтеміз, 18-ден 2 азайтса 16. Көбейтейік, 180 көбейту 16. 6-0-0, 6-8-48, 4-ойда, 6-0-0, 4-ойдағымен 10. 1-ге көбейткенде өз түсетті сандамын. 180 қоссақ, 0, 8, 8, 2. Демек, бұрыштарын қосындысы 2880 градус болады. Енді әр бұрышын табу үшін 2880 градусты бөлеміз 18-ге. Мына жерде түсінікті өйткенбіз 180-ге өткенде 16 шықты. Демек 160 болады. Немесе бөлсек те болады. 2880-ді бөлейік 18-ге. 18-ден аламыз, 1-ден береміз 18.
Бөлсе 48 түсіреміз, 6-тан береміз. 108 болады, азайтсақ 0 және мынаны мында әкеп түсіреміз. Сонда әр бұрышы дұрыс 18 бұрыштың 160 градустан болады. Жауабын жазайық. Ұстайық. Сонымен жауабы. Бірінші де бізде 60 градустан болады. Екінші де 90 градустан. Үшінші жағдайда бізде ең тең бес бойынша 108 градустан. Төртінші бізде 120 градустан. Бесінші 144 градустан. Алтыншы жағдайда 160 градустан болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.